Міне, көрсетемін, солға и оңға. Ұқтыңдар ма? Оң жаққа ұстадым. Әбілмансұр менен оң жақтан келетін шабуылды күтіп тұр, мысалы. Ұқтыңдар ма? Маған да керегі сол. Мен бір екі көрсетемін оң жаққа жасайтынымды, мысалға, кез келген жамбасқа болсын, кіріп көрсетемін, мысалға. Кіремін, көрсетемін, былай, осылай оң жаққа жасап жатқан. Келесі кірген кезінде мен алдаймын. Спинка, мысалға, арқадан асырып лақтыру, иппон сеонаги. Соны мен сол жаққа қарай кіремін. Оң жаққа көрсетемін де, әдіс жасап жүрген, көрсетіп жүрмін Әбілмансұрға. Шах, мында басамын, оң жақ көрсетемін. Сөйтемін де, не істеймін? Сол аяқпен сол жаққа кіремін. Мына шынтақты жоғары қарай көтеруім керек, мына ұстаған қолдан. Түсіндіңдер ма? Міне, ұстап тұр ғой сол қол. Сол қолын көтеремін, міне, шынтақпен. Сөйтемін де, мына жаққа қарай, міне. Түсіндіңдер ма? Дәл солай керісінше жаққа да. Сол жаққа ұстап тұрсаң да.